Сол енді қандай енді сен деген бәрін енді ортақ неған кезде енді мен айтып жүрмін ғой енді қайта-қайта анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес деп әркім енді өзінің көрпесін өзіне қарай тартады да. Мен өзім ортам өзім мен жүрген міндетті түрде көп нәрсені мысалы байқамай қаламын да бәрі дұрыс деймін енді. Солай болмын ғой. Сырт көз сыншыл айту керек маған. Мына жер дұрыс емес, мына жер бұрыс. Мына жерде ерекшелік бар деген. Енді бұл жаңағы енді ата жолының тарихынан басталды ғой бәрібір қанша дүние келгенмен. Әрбір жаратылған дүниенің қазіргі енді топшылап жаңағы талдап не қылатын болсақ әрбір жаратылған дүниенің өзінің эволюциялық даму кезеңдері болатын сияқты. Міндетті түрде иә. Енді мына осыдан біраз уақыт бұрын 30 жылдық 30 жылмен бекітті жаңағы 86 жыл мен 2016 жыл қандай да бір отчет беру кезеңі ма болды сондай 2016 жыл. Сол кезде тағы бір рухани қозғалыс әр уақыттарда үлкен өзгеріс болды тылсымда да. Содан жаңағы бекітілді отчет беру кезеңі ма есеп беру. И содан бір 30 жылдықтың несі 30 пара деді, оны мен түсіне қойған жоқпын әлі. Сонымен жабылды. Екінші 30 жылдықтың кезеңі басталған сияқты. Сонда енді қарап отырсам, мына осы жаңағы алғашқы 30 жылдықта эволюциялық кезеңдер жаңа осы кезеңнен өту керек болды. Өйткені жаңағы ашылғандар сол мөрдің хикметімен халықты бір рет жаңағы бір толқын, бір класты бітіргендей етіп бір бәрін дайындап өтті. Қазір уже екінші 30 жылдық, қазір мына аққуға да, сұңқарға да, сарбаздарға да, жалпы қазаққа, одан қала берді адам баласына уже үлкен сұраулы дүние басталып жатыр да, уже тазалыққа, руханиятқа қарай бет бұру жөнінде деп ойлаймын мен. Енді қазіргі баталарды қанша жерден талдап жүрміз ғой, енді қанша жерде алып жүрміз. Енді қанша жылдан бері мен бата өшірмегеннен өткенде бір батаны өшіріп тастадым. Бір орында да әжептәуір сұңқар жігіт, оның әруақтың жетегінде жүрген. Бір тырнағын бояған, өзім алып бармын оны. Тырнағын бояған, сәлімі балдыры ашық, жеңі ашық деген сияқты. Енді оның бар ойы жаңағы енді сезіп келе жатсың маркетинг деймін сетевой маркетинг жаңағы адам топырлайтын жер жиналатын жерге соны уағыздағышы болып келмекші екен. Оны мен бара жатқанда уже бір сағаттың ішінде мен жаңағы сәл тоқтаттым оны ондай болмайды деп. Бірақ енді жаңағы жігіт сәл жуастау жүрген оған жаңағы қатты талап қоя бермейді. Сол кіріп кетті. Бірақ сол кезде мен Бекет атаға жол жүрейін деп тұрмын. Жаңағы алдым маған бата келген кезде жаңағы бата бәрі теріс болып шықты да. Бет ата неге барасың дегендей келтіріп жаңағы әйтпесе мен оны аяна алып бара жатырмын қанша уақыт дайында алып бара жатырмын. Ол мүмкін емес. Содан сол батаны өшіріп тастадым мен кейін тыңдатқан жоқ сол батаны екінші рет тыңдайын дегенде өшіріп тастадым. Сен енді көрдің ба енді оны бір жерде сен бір жерде мына арасынан көрдім ерланның зерттеп жүргені ерліктен зерткені бұл мына тақуалық тұрғысынан емес мына жағынан емес бұл баяғы ақылдан қалған сол бата сөзбенен бата тұрғысында сол батада айтылған нәрсе орындалса дұрыс орындалмаса бұрыс болмай қалса міне бұны қазір ерлан сол жағынан ғана айта береді содан енді ол бұрын солай зерттейтін еді кейін енді қазір рухани жағынан не айтады қалай болады кімге не айтады деген сияқты не болды қазір енді көп адам мойындайды жаңағы қазір енді қанша дегенмен жаңағы бәрін бірдей болмаса да әруақтар біраз сұңқар жетелеп жүр әлде де енді бәрі бірдей тақуа болып кеткен жоқ айтылып жатыр әлде де көбісінде жаңағы ескі сарынға түсіп кете береді ақыл айтқыш жаңағы еркекке ақыл айтқыш мүмкін ескі ақпараттарға жалғанып кетеді жаңағыдай мүмкін дайын ақпаратқа жалғанып мысалы осылай бүйтіп алдын ала сәл барып сөйлестің ба бір жағдайыңды айтып қойдың ба бұл сол жағдайыңа қарай саған бата шығарды бата шығарып береді да мысалы иә әйеліңе ұрысып қалсаң и соған ой деп деген сияқты уағыз бата шығарып береді жаңағы енді немесе саясатты талқыласаң тағы да саған саясатта не бар деген сияқты бата шығарып береді немесе ана бір нәрсені айтсаң оны да шығарып беретін адам болған баталар бұрын сода қазір енді көбісі бері жылжып келе жатыр уже көбісі түсінді енді қара енді өзі қазір мына аралдың кезімен енді сол аралмен бірге жүрдім ғой былайынша аралдың мен неғылмаймын жақсы жігіт бір ақкөңілде тұрмын да бірақ енді оны тақуалық аралда бар деп айта алмаймын тақуалыққа ол құштарлық жоқ ол сосын сол кездің өзінде мен сол ағайын бақытпен сол кезде соғысып кеткенмін күтіп айтатын болам ана мен жігіттерге қасымдағыларға айтамын да отырып ана жерде ана жақта тыңдап жатыр асханада жүр мен айтып балтабай деген нағашым бар еді анау деп мен түртіп қоямын да көзім қысып қоямын үндемей отыр деймін да мен қаттырақ сөйтіп әңгіме айтып отырамын да
қазір қара дейді күні батаға шығады деп қоямын да, бір әдіс болдым өзімде. Содан кейін анау батаға соны шығарып тұрған болса, мырс мырс көреді, тыншып отыр деймін, мырс мырс көреді да, сөйтіп сіз неге мазақ қыласыз дейді да. Сіз әруақ, ана олар қорқады, мен қорықпаймын, арыс деймін да қазір мыналарды сөйтіп сөйлетуге болады деп. Сөйтіп сосын бір ана түскен аттарды қалайын да, соны қаттан іздеймін, ана не кітап сосын қасынан қай кітап оқып жүр, уақыт қарасы деймін, пәлен кітапты оқы дейді. Ана кітаптың ішінде адам аттары түседі не соған. Сол кезде мен күмән болды. Сөйтіп жүргенде енді сол бақыттың алып берген батасымен алып арал сөйтіп жүрген мөр ашып не болып кетті дегенді түсіндім ғой, енді болды. Енді нерланды қазір сол бәрі соны іздеп жүр да, аруақтан бір жақсы сөз айтса болды, көбісі соны айналайын іздейді, нені іздейді. Бұл деген жалпы ол деген тек жаңа көлеңке бір. Екінші жерден мынау қадымды қандай сен енді сен іздене берсең бата не болып адам мына ол қазіргі бата мына үн немен байланысты, сен рухани дәрежеңмен байланысты. Жаңа саған бата түсті ғой кенжебай, сен осы рухани дәрежең соған ғана есеп берді сен былай, бірақ сен алдың ешқашан да айтпайды. Сен күтіп тұрсың болашақта маған бір кереметін, жоқ оған санамайды, сені аруақ сені сынап тұр, құдай көріп тұр ғой сенің рухани дәрежең. Сен содан әрі қарай тазалап ішіндегіні шығарсаң, саған сол дәрежедегі бата түседі. Онан не қылсаң саған сол дәреже. Енді маған сен қазір сендіріп отырсыңдар, маған да мысалы мен неғылмен маған бата андай көп нәрсе түспейді, өйткені сендердің қасыңда еріп жүрген нелерін тыңдап тұр. Бұл ма маған неге ол маған аянмен келеді? Я болмаса сендер түсінбейтін, мен бір ырза болатын, ешкім түсінбейтін өзіме ғана түсінікті тілмен түседі, міне бата деген сол. Оны алып берген ақыл да түсінбейді, сен де түсінбейсің, ешкім де түсінбейді. Оны неге айтып тұрғанын мен де, оны мен өзім ғана білемін. Мына рухани дәреже деген сондай болады да. Мен сол батаны дегенді сонымен тексеремін. Сосын енді көбінесе мен батадағы күз сөздерді мен күні бұрын оған мен соны көремін. Маған ана жаныма жазылады, мен ана батадан сөзді танып тұрамын жүрегіме. А мынау соны айтып тұрамын, мен түсімді ұмытып қаламын кейде. Неше түрін көресің, бірақ ана батада түсіп тұрған кезде мен жүрегім соған еріп тұрады да, а мынау екен ғой деп кездесі сөзі ана үнмен сөзі кездеседі. Солаймен сондықтан қазіргіні ол бата деген қазір мынау неге мына ата жолын білімін сен оқымай оны зерттемей енді мені батамен дегенді оны саған енді ол сендегі бұрынғы баталар мысалы сен қалай болу керек мынау керек батада түсіп тұрған пәлен жеріңе дем салып мынаны неғыл деген қазір түседі ғой. Бірақ солардың бәрі енді не болды, ол ана құранға көшті бірыңғай. Құраннан сен сұра, ол сол бата. Құраннан саған айтып берді рухани, сұрағыңа жауап береді, болды. Саған енді сен батадан маған мынау бекет атаға бар деп айттама, оны күтпеу керек, ондай айтмаймын саған. Айтуы да мүмкін, сен құраннан сұратасың. Анымен құраннан сұратсаң саған мына жол түсті, пәлен жерге өткенде түсті ғой саған. Пәленге бару керек, түнге бару керек, анада не істеу керек, міне сондай ғана түседі, болды мына жоба. Сосын ана жақтан сұрассаң, құраннан сұрасаң, мынау пәленді ақтық шығып мынадан міне соған ауысу керек. Сондықтан құран үніне жалғанбай кез келген қазіргі не құран үніне жалған сен сырқат белгі сен ішкі дүниеңді алып тұрмай, ол бұғанда бата болу мүмкін емес. Бата қазір оны ана ар жағына кетіп қалды. Міне құран үніне әуелі сен сырқат белгісін алмай не болмай, енді сен сырқат белгісін алу не үшін сен ол міндетті түрде анау тақауықтану керек. Бірақ енді тағы бір нәрсе, мен қорқтым енді тағы секемденіп жүрген мынандай нәрсе бар. Біздің алдындағы топ өтті жетілеп мына алматыдағы, олар тіптен африкаға дейін кәдімгі сырқат белгісін қоятын тұғын. Бірақ олар енді перліктің қақпаны түсіп қалды оған, бір аққуымыз мойнына шығып жүріп неғып кетті, жалғанып кетті. Солар қазір сырқат белгісін алып жатыр да, бастағы не екеуміздің әйеліміз мен екеуміздің арамыздағы жаңағы неден басталды? Маған көрсетті. Әуелі әйелім мені үйді аластап жүреді, басқа қылады, кез келген жерден ақпарат алып бере береді да. А кітаптың жазбаның дейді пәленші бетінің пәленші тараудың пәленші бетінің қаңқаң қарап шығарсың дейді да. Сол қарап көп қалған кезде қарасам сол жерден бір қателікті тауып аламын, я жетпейтін нәрсені тауып аламын да, я пәлені түзетіп шығарсың дейтін да, мен соған таңқалатын тұғын. Мен әйелім оның бәрін ешқайсысын оқыған жоқ, білмейді де. Бірақ ана түскен кезде сайттан ашып тұрып нөл нөл ана жерін көрсетіп тұрады да. Сөйтіп жүрген кезде бір күні сондай ақпарат түсті, пәлен бетті түзетеді да. Анам ашып келіп қатсам Шәкәрім атамызбен байланысты не ғой? Сосын менің жүрегіме дік ете қалды. Шәкәрімді түзету деген ол болмайтын нәрсе ғой енді ол. Ол Құдай өзі солай жазып қойды, біз енді Шәкәрім Абай атамызды түзете алмаймыз, болды ана қылым. Сосын бұл енді өйткені ол жазылды, ол қайта қайта түзетілген, ол дәрежесі қанша деген бізден жоғары ғой. Сөйтіп неге деп ол анау мынау деген сияқты не қылды да, сосын мен аңдай бастадым, бұнда бір гәп бар басталды деп.
Енді ана сырқат белгісін қойсаң, келген адамдан бар шалқасынан түседі. Нақты кенжебай келді ме? Қазір ол мына кімдердің қойған машина, менің әйелім қойған сенің бүкіл нең қазып береді да, дым қалдырмай, шығарып береді. Мынандай-мынандай. Клеткаңа дейін осы бұрынғы істеген. Сөйтіп жүрді, бір уақыттарда енді маған күмәнданып жүрдім, сөйттім де, сол кездерде Алла тағаланың бұл да хикметі ғой, осы астанадағы ақпулар дайындай бастадым. Сайтпенен, оған сайтқа өзі өзі сайт ашылып тұрды да, соған келді, әйтеуір мен соған тапсырма бере бастадым. Мына ненің намаздың үстінде сұрауды үйрете бастадым. Мәсіп, не, осылардың бәрін орындады бұлар. Солармен жүрді. Сосын мына жайнамаздың үстінде қалай Құран арқылы сұрауды. Енді сен неге жайнамаздың үстінде деп. Сөйтіп сұрататын да, тексеретін нақты шығатын тұғын. Сөйтіп жүрдім. Сөйтіп жүрген кезде сұратып қойсам, сырқат белгісін қойып қойсам, ішінде не тұр, кіріп алған деп тұр. Тағы біреуден сұратсам, кіріп алған деп, тағы үшіншіден сұратсам, кіріп алған деп тұр. Сосын айттым ғой, енді сен енді қателік жібердің, балдармен тамақ ішесің, әйтеуір қателік болды десем, жоқ дейді, сен адастың дейді да, сен адастың дейді, солай әңгі болды. Бұл жарайды мақұл, енді сөйтіп сабыр сақтай жүрдім. Алдында иманды болсын аққан данақын марқұм айтатын тұғын да, ай мына кімнің қалды бүгін мінезі өзгеріп кетті. Сосын мен оған ұрсатып тұғым, қатынды ал деген болатын болсаң қандай деп қойып жүрсің деп, оны қайтесің оның деп. Алдай салса еді, әйтпесе сен соны алдасаң деп, жоқ бұрынғы емес деп мен. Бұрынғы емес, өзгеріп дейтін да, енді сөйтсем оны білмеймін ғой мен қан. Бір күні айымнан көрсетті, үйде телефон мынандай не тұратын, трубкасы алып жіберетін. Сол жоғалып кетті. Бірден түсіндім, болды. Сосын бірден маған көрсетті, жолға шығасың деп, дайындал деді да. Алдында енді оның бәрі бір күн ана Құрманбай деген жігіт барады, үйге мынандай контейнер ыдыс аяқ қылып, мына тоқаңа берші. Ау деп, сол мен мына неге әкеліп жүрдім маған? Жоқ, сізді тамақ істеп жүруіңіз керек деп. Мен айттым, мен не керек бар маған деп. Сол осы өзі ана Қарақалпақстан деген қарақалпақ жігіт па? Түгелін барып отырамын ана жұмыс істеген жеріне. Палауды былай жасайды, ананы былай жасайды деп маған айтты да. Мен құймақұлақпын, көргенді ұмытайын да. Қош деймін де. Ол жоқ, маған бүйтіп жасайды, мынаны құяды деймін, кәдімгі майлап тұрып түсіндіреді да. Сол есте қалды, сол алдымнан сарт етіп шықты ғой осындай келген кезде. Сол 7-8 ай өзім тамағым істедім, қашан бұлар таза алып қамса не қанса, ешкім тамаққа жолатқан жоқ, бір өзім жаттым ол. Енді ол ерлігінде содан кейін келді ғой. Көрдің ба, осылардың кейін қазір енді еске түсірсем, Алла тағаланың мені құтқарған хикмет деген ғой, бұның бәрінде тұрған хикмет. Өйткені неге мен өзіме де күмән болдым. Мен қалай болды дедім, бірақ менде бір ақ нәрсе жүрегімде тұрды, өйткені ана жазбаны тоқтатқан жоқпын, жазба жалғаса берді. Ал қарасам Құранға нұр. Сөйтіп отырған кезде енді зікір деген не болды? Бізде қасымызда топтар бәрі жүреді, ерлан сияқты осындай осы ізденіп жүрген жігіттер бар. Анау мен ана дегенін көреңіздер, әуелі бастарына айтады, пәлен әуелі, үкаш атаны таң сондай сынды зират, сөз жерден зікір саласың дейді. Көрмесе қорқытатаның басына қобызын айлан, жалған берген уақыт қой. Сосын қалғандар ал дайындалыңдар дем түседі деймін. Соған барған кезде бәріміз зікір тыңдаймыз бөлек. Зікірде сосын не көрдің дейді, ой сен мынандай ата келді, мына кімге келді, ерланды келді, су шашып қойды, бетіне бүйіп, я болмаса бетіне жауып қойды, басына бөліп келді, сондай еді да, сол кезде осы астынан келген аққулар таңғалатын, сендер мал мыналарың бәрі не? Сосын олар қайта айтты, бұлар соларды аққу ма деймін да, иә аққу бұлар астынан керемет аққу десін, сонда күретін де мынандай да аққу бола ма деп, ештеңе көрмейді. Олар енді маңдайын көз ашты ма ғой, олар үшін бұлар қызық, бұлар сондай болды да енді, олар көреді кәдімгі. Сосын енді мен айттым ештеңе жасырмаңдар дейді. Анау қызыл жасылды не болды, анандай болды, соны ғана нұрдың нелері ғой, соны маңдайды өзі сол кезде. Сонда бізде мен бағаламаппын, сондай болып жүрді. Сөйтіп сол нәрсе енді, бірақ енді екі мезгіл зікір саламын таңда, ақшамда. Онда онша мен енді мән бермейтін едім. Бір күні келіп артымда отырып, таң неғып ақпарат алып отырды. Ата келді, мынандай айтты, мынандай айтты. Ей, онда жақсы болды, сен зікірден қалма деп отырғызып қойдым енді. Кәне зікірге болса, ал енді айтсам, керек деректерімді бәрін кәдімгі мен ана зікір айтып отырған кезде отырып артыма шығаратын болдым. Сонан кейін өзімде ол да хикмет қой, алға басу ғой. Сонда зікір арқылы сол жалғанның қазір енді соның енді жемісін беріп жатыр ғой міне. Енді қарап отырсам арты енді шынында бір тоқтап қалған, бір әлі меңгере алмай жатқан ол, өйткені ол сендерге байланысты. Өйткені кәдімгі еркектер қамшы ұстамағаннан кейін шынында маған қиын болып жатыр, маған шауып жасап жатыр, жан жақты көріп жатырмын. Шауып жасап жатқан не ол енді сол өзінің қасымыздағы жерге араханалар кіргізіп жібереді. Бұл жерде не істеу керек? Мысалы ерлан сендер қамшы ұстауың керек деді да, сендер соларға ана тазартып маған тек құранмен жалғануға келетін болу керек та міне. Ал дайын болып келу керек. Ал қазір ол түгіп келген адамдар қамшыдан өз жерінде ана мәсін зорға кезіп не қыламыз, осындай келіп қиындық көріп. Мен кісіден қамшы алайын деп едім. Соны енді сондықтан мен ерланнан сұрап жатқаным сол ғой. Ерлан енді сол бата тұрғысында біледі.
енді соған қанша барлап, қазір енді дұрыс емес екен деді. Бірақ енді бұның дейді, бұның әлі тақуалық жетмейді. Ана мәсіге бұның қызметі бар, несі мәні жүрі алмайды енді. Офицер қоямды ол. Сондықтан бұны қиын. Ал енді ана бой біне алмай, бұл ана неге іліне алмайды. Соны ракета деген соны шығады да, түбін ракетаға міне алмай жүр бұл. Әйтпесе енді көрдім ба, сендердің араларыңыз біз миғразға көтеруіміз керек, көрсетуіміз керек. Біз мінекей мына қамшыны әлемге, мына қамшы арқылы ақ қуат біз әлемге бір не болуымыз керек. Енді мына ақ бақтылық қасиет деген, сен әлемнің бар психологтарын жинап, ол ана бір ақ бақтысын есіне тұрған, ол нағыз психолог. Өйткені Алла Құдай сол арқылы анаған шипа береді, сол ақ бақсы арқылы соған өзінің несін орындатады. Міне Құдайдан ғой бәрі. Құдайдың ол енді бір несі құтын. Ана аруақтардың атқарушысы, аруақ қолы болса, ол енді жаның саусағы болады. Саусы солай болады да. Енді осыны мен бұл тұрған бақ қой. Сен мысалы білімің жоқ, нең жоқ, ақ бақсын мен дерсің, сен ана тұрған академиктің жауап тұрасың. Мен соны түсіндіре алмай отырмын. Ал осыны түсінетіндердің бәрі мына мен Ерлан әйтеуір енді менің көбісіне айтамын, сендер Ерланнан үлгі алмаңдар деймін енді. Неге? Ерлан сауап көп. Өйткені Алла тағала Ерланға енді ақпарат берді, қазір ақпарат ұстап отыр, осы арқылы қазір Ерланға беріп отыр. Егер де Ерлан ана ақпарат менің ондай болмаса, ол қазір мынандай болып жүре алмайтын еді, мен мынандай болып кіргізбейтін дедім. Бір екі рет неғасы осын қоя ғой деп айтады. Міне, осын ұмытма. Сондықтан бір бірімнен не маңдарының әркімнің өзінің ізі бар. Алла тағала сен жасаған сауабыңа қарай. Сондықтан енді қазір әңгіме неге келіп тұр? Ағыл ана көбісі түсінбейтіндер, білмейтіндер. Ағыл қалай сонда дейді ана ағыл, мен тақуа тоқсамай ондай болды дейді. Жоқ, бұл Құдай боқтан бізді жасаған кезде сонда осындай болды. Құдіреті ғой соны, көрдің ба? Ешқандай шариғатты толық ұстанбай, арасында боқтап тұрып сөйлейтіндер. Сөйте жүріп Алла тағала оған хикмет берді, себебі егер де ағыл ондай болмаса, жан жағына ой қаншама қалып тартылмайтын еді. Ал соқының қасынан кім жылайды? Ешкім жыламайды. Ал соқы болсыншы, ана мөр асмай қалады да. Сол бірінші біз сатыдан өттік қой, балалық кез. Ол балалық кез болды. Кешірімді ол. Иә, бір мүше қарап отырсаң, ағыл 12 жыл ма, 13 жыл неғыпты? Бір мүше. Иә, 2000 нешеде бастады? 2007-те бастады ма? 2007-2000. Иә, 2000 сол қарасаң бір мүше ғой. Бір мүшелді ағыл атқарып шықты. Ол балалық шақ кетті. Енді біздің қазіргі уақытымыз мынау, біз есею, мен табыр мүшелді болып талай не болдым. Мен есею шағы басып келдім ата жолынан. Бұған енді естер, бұл жерде енді еркексіз ешқандай орда алдыға баспайды. Мен осыны халыққа енді осыны кәдімгі айтамын, ақпарат арқылы тарату керек, ақпарат арқылы жеткізу керек, түсінген түсінді, түсінбеген әйтеуір оны Құдай реттейді. Мен ешкімге біз иман бере алмаймыз ғой. Сондықтан бұны қазір енді қалайда жазу керек, айта беру керек. Мына ағыл туралы пікірді алтыру осы Алланың олжасы хикметімен байланысты дұрыс халыққа жеткізу керек. Жаңадай мына ақпарларға не атымды ағыл келді, онда енді болмайды, ол енді тек деген ол болмайды. Қайта ол ағыл келді, осын көрсетті, ол мүмкіндігінше атқарды, бірақ біз оған көмекші бола алмадық, біз сөйтіп ақырында соның өліміне себепші болдық. Енді ол хикмет жалғасады, ол баласы көбейте ме, басқа көбейте ме? Енді біз қазақтың 7 ағыл шығады да 7 емес, неге енді 70 ағыл шықпайды да? Біз әлемді жүрек ашуды соны, бірақ оның бәрі немен келді? Тақуалықпен. Енді тақуалық келіп тірілген кезде тағы сұрақ тұрады деген. Мына тақуалықта бірінші сөз, мына енді тазалық деген міндетті ғой енді. Деген тазалық керек деген кезде мейлі ана орысша киінсін, кәрісше киінсін, бірақ бәрі жабық болу керек, не болу керек. Ол кезде сен міне қазақтың шапанын киіп ал деп айтпайды. Міне ол тақуалық дәретпен жүру керек. Мейлі кім болса ол болсын, жабық жүру керек, дәретпен жүру керек, бірақ айналып келгенде аяққа мәсі келіп тіреледі. Орысың да кәрісің де бәрі мәсі керек. Басына қалай кисе олай кисін. Міне ғой ма, осы оң кетіреді. Ол бір ма? Яғни қазақтың дәстүрін қалайда мойынсынар, онсыз мына маңдай көзге жол жоқ. Екіншіден енді қазақтың бұл жерде тағы абырой беделі ол тілінде тұр. Тілінде тұрында, тілінде қазір орысша бата беріп жүргендер көп. Бізге келген орыстар, бізде батаның тазасы болды ғой, орыстар деп айтатын тұғын. Бізге дейді орысша батаның керек жоқ дейді. Неге деймін ғой мен? Сен орыс емессің бе? Сөзің түсінуің керек қой. Бәрі құдай сөзді ғой. Жоқ дейді. Сендерге бір бірін ғана бата беріп тұрғанда дейді, біз соған жүрегіміз толқып тұрады дейді. Маған соны айтып алып берсін, сондай айтады да ана орыстар. Сонан енді ана орысқа біз ешқашанда бізде орысша бата болған жоқ, орысқа қазақша батаны ұрады, зуылдады.
сосын енді ішінде бір орысшаны жақсы білетін отырады, ана жазып алады да, сол отырып түсіндіреді. Сен Валентина, саған мынандай деді, отец твой Андрей деп соның бәрін түсіндіріп шығады да, сөйтіп айтты оған. Ол ананы үн тыңдайды. Міне Құран үн деген сол. Орыстардың өзі сол кезде батаның үнін таныды. Қазіргі қана біздің қазақтар батаның танымайды. Ана тек сөзін қойып жүр да, сөзін. Бірде осы кетіп бара жатыр ғой, кешке қарай. Иә. Да, сонда мына 9 үн қазақ тіліндегі әріптер бар ғой. Сонда 9 планета мында қандай да бір байланысы бар. Иә, 9 бар планета, жұлдыз, дұрыс айтасың. Күн жүйесіндегі 9 планетамен байланысы бар дейді. Осы қазіргілер енді қазіргі саясатты Құдайдың саясаты ғой. Бірақ оны біздің ана адам пенделер билік түсіндіріп бере алмай жатыр ғой, не үшін екен. Ал олар ойлады осы 9 әріптен құтылуды ойлап отырды. Ал негізінде ол қазіргі мына латынға көшу керісінше қара нәсілге айналу. Жоқ, анау бұл жердегі идеология сәл басқашалау болу керек та. Наоборот, шетелдіктер бұны зерттеуге жаңағы сол әріпті айтып үйренуге не қылу керек? Иә. Соға келу керек. Бұл жердегі дұрыс қой, мына латынға көшу немен шығып отыр? Мына адам төмендеген сайын сен өзің деңгейіңді іздей бастайсың да. Мына сен төмендеген сайын қазір қазақ халқы осындай ана әйелдер азды, арамды қосты, шетелден тамақ келіп жатыр, қазір шетелден тамағымыз уланып жатырмысың да. Біздің өзің тана ділдік неміз төмен түсіп жатыр да. Дін өліп жатыр. Діл өлген сайын сен сол ділдің дәрежесінде не қыласың? Қараш, енді сенің мысалы қазіргі отырған сол латын не деп отырған кезде әттең соларға қазір осы астанадан бір мына несі болады ғой, бір демалыс үйлер сияқты сондай бір бөлмелерді ашып құранмен таза ұстап солар 40 күн ғана бір демалысын алып 40 күн білезік әйелден тамақ көріп қамшыны өткізіп ана зікірге не қылатын болса олардың көзі шардай ашылады да аяғына жалғаны реді да сол латыннан тұра қашар еді да. Өйткені жүрек қабылдамайды. Ана деңгейі ғой. Енді қазір ділдігі латынның деңгейіне түсті, орыстан да төмен түсіп кетті. Қараш қазір көріп сосын көбісі енді көбісі сосын латын құмар болады. Енді қазір атын латынша жазып жүргендер бар. Мен соларды аламын да зерттеймін. Сыртта отырамын да, енді қазір құрана бұрын анау Фирузо бар кезде қайта қайта құраннан сұратып отырамын да, таңертең бешкені ананан мен соны не жасау керек қой, оны бағалап таразыға салу керек. Неге мына сөз неге шығып отыр? Мынау сайтта отырған мынау не боқтап сөйлеп отыр? Мынау неге деген соны мен енді зерттейін. Бұл да енді жан ғылымы ғой. Сөйтсем қазір қарасам латын мен атын жазатындардың бәрі қара нәсіл, көбісі арқы салмағы бар семіздер, семіздік дертін жұқтырғандар. Өзінің несінен арқы салмағы болатын бәрі қарасам анау немен жазады, атын латынмен жазады. Енді ол семіздік дерті ғой, сонымен келеді көз ауруы. Сол осы мына қараны біз енді ана ділімізден ажырағаннан кейін, мына неден кер жазу мен мына неден ажырағаннан кейін, жерден ажырағаннан кейін бізде енді ана қара нәсілге біз Қытайға оңай жалғанып кетеміз. Неге ғана жалғанып сосын солардың тамағына құштар боламыз, солардың әдетіне құштар боламыз. Бұл неге? Бұл перілік жүйе ірі созылай болады. Қазақ қалай да бірінші дінін басу керек. Сол дінін басуған олар қызмет жасады. Бірақ айтқанмен түсінбейді. Бұл өте себебі бұның басында кімдер жүр? Бұның басында тағы да бұның басында анау керемет өзіне жүрген ана Санжар Керімбай дейді. Қазақстан мен ақиқатты. Оған өйтіп қой нағыз қазақ дейді, айтылмайды. Бірақ жалаңбас қатын көрсең шалбар киіп алған не оған көріп тұр ғой. Мен қанша айтып едім маған қарсы. Ана абзал құспан абакат дейді оны. Жұрттың бәрі жақсы жұмыс істеп жүреді. Бірақ айналып келгенде оны өзі қара нәсілге сосын ол құмар. Өйткені ол маған айтады да міне неге жай көшіре бересің қыз дейді. Онда тұрған не бар дейді да міне көрдің ба, ол шетенің жоқтығы. Ана тегіндегі несін сөндіріп алған. Ана кенет Қазыбек Иса дейді, ол не ақын, ол деген анау қазақтың бір анау сайтын ұстап отыр дейді да, соларды мінекей болғаннан кейін олар міне алланың сынағы да, олардың тағдырына солай жақсылықты жазып қойған екен. Енді олар келіп та қазақты аздыруға қызмет жасап жатыр. Ана ақын жазушылар, кәдімгі жазушылар одағын сондайлар басқарған, атын қысқартқан. Оп деп тастаса, еп тап тастаса керек жоқ, біз деген қазақ боламыз деп. Бұның бәрін біз айтқанмен оның жүрегі қабылдамайды бәрі, қайта ерегісе түседі. Жүр ғой анау жаңағы Ләззат Міржас тағы бірдеме Айгүл Құқай деп қарасаң керемет әйелдер, бірақ ана әкесінен оның әкесін дәріптеу Ләззат Міржас қыз десе оны болды, ана қызы өйткені анау әкесіне не түсін тіл тимейді да. Кәдір енді Ләззат жаман десең Міржас та жаман, арасында ең болса өтірік қойып жатса екен, ондай болмайды. Міне осындай жағдай міне қазір қазақтың осыған қолдан ұйымдастырып жатыр. Бұның бәрін неғатын біз енді ақпарат түрде қазір мен кірген ерлан қайтынен шынында кеңейтетін уақыт болды. Әркім өзінің несін жазу керек. Кеше біреу пікір жазыпты бұл менің ватсаптан, дұрыс оны ол ұрыдан оқыған,
оқыған біреу де енді сол жан жақтың жүрген ата жолы несіне сәйкескер сол айтады сендер дейді алдыңдар дейді жарайды мына енді өлген екен ана тен кешегі сонан енді қазақтың ана неғып қазақтың намыс дейді қазақтың намысын қайда қабақта кәмке шығарып еді қазақтың қанын қайдасы жұдырықтап қорғап еді ана боксер қорғап еді қазақтың қанын намысын қай уақытта жаңағы әнші ән айтып қорғап еді деп қазақтың намысы ол емес сендер бұны дұғарыңдар деп сол ғой енді осылай ғой біздің қарап отырсаң нақты сөйтіп жазғанда сондай азаматтар шығу керек та дұрыс құрметтейік спортта бір нені жауатқан бірақ ол қазақтың абыры беделін өйтіп көтерді деп мына елбасымыздан не бұның бәрі әр нәрсені орнымен айтпағаннан кейін осыдан біздің діліміз әлсірейді міне сөздің ұғымын құртқаннан кейін біздің жанымыз өледі әр нәрсені ана қадірін білу керек ненің қадірі қазақтың намысын әруақ қана көтереді әруақсыз егер әруақ көтере алмайды әруақ егер де не болмаса мен сенің қазір немға ана ата әруақтарың шырылдап саған түсті ғой жердің астын шырылдап жатқан әлі көтерілмеді қалай әруақ көтеріледі солай сенің не қазір болсын қаншама сайрап жүріп болсын деп жүрген менің де түсті жеті ата әруағым жәннатқа кірді 41 кезекте тұрды міне ал ең сәтті 4 жыл мен ата жолында мыңдаған пендені салып құлынадан осы апарып сөйтіп жүгіріп жүргенде 4 жылдан кейін бата түсті жасаған күнәр апаңменен қателігіңменен сауабың теңелді деп маңдайымнан теуіп бұрқ ете қалды арыстан бабаның деп сонда деймін енді анау айтқандай мен бір адам өлтірген жоқпын дұрыс қой кәдімгі сол орыстық немен жүрмін сүреді сонда түсіндім ғой енді сөйтсем кейіннен түсіндім ол тағдырымда тұрған нәрсе ғой енді тағдырымда тұрған не тұрған бала кезден ана сен анау неше түрлі торғай аттың не аттың осының бәрі алып күнә болып жаза береді ғой біз оны күнә демейміз ғой оны үйреткен жоқ құстың ұясын бұзған одан үлкен күнә жоқ қарап отырсаң осындай осындай кетті балалық шақта кімде қазір ондай нәрсе жоқ бәрін бар жігіт болдық не болдық жігіт болдық онан да өттік